Сәлем, достар! Сіздермен бірге Тема KZ. Мен осы Сәке KZ-ке жазылып кетейік. Ол қазір, достар, тегін пиар, ол тегін пиар түсіреді. Пиар. Ол 150-ден астам түнгі стрим, сондайларды түсіреді. Осыған жазылып кетейік. Осыған жазылайық. Ал екіншімізге кеттік. Ал, достар, ол екіншіміз Нурик KZ. Осыған жазылайық. Міне, ол 200 болдық, сондайларды түсіреді. Міне, осыған жазылайық, подписаться етейік, лайк қосайық, комментарий жазайық. Ал, достар, сіздермен болған Тема KZ. Ал сау болыңыздар, жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Нарик KZ, жазылып кетіңдер бұл арнаға.